Ал Павлодардан Ақмола облысына бүгін 10 тонна жүк жөнелтілді. Гуманитарлық көмекті ұйымдастырған Қазақстан халқы ассамблеясы және өңірдің белсенді жастары. 1 сәуірден бастап облыс орталығында гуманитарлық көмек жинайтын арнайы пункт ашылған. Сол арқылы өңірдегі су басқан 6 ауданның тұрғындарына көмек көрсетілді. Ал ендігі жоспар қостанайлық жерлестерге қолғабыс ету. Бұл ретте этномәдени бірлестіктер, еріктілер, жастар ұйымдары және қарапайым тұрғындардың белсенділігі байқалады. Бірлік бар жерде тірлік бар деген сол жағдайды істеп жатырмыз. Ассамблея, халықаралық ассамблея 3 миллионды ақшадай, сонда 3 миллионның товарын жіберіп отырмыз. Қол ұшын беріп отырған өзіміздің әріптестер, жерлестеріміз осында қиыншылықта бірлікте болу керек деп ойлаймын. Су тасқынынан зардап шеккен ақмолалықтарға Алматы қаласынан да 12 тоннаға жуық гуманитарлық көмек жетті. Жүк көлігіне тиелген азық-түлік, жылы киімге шексінді тұрмысқа қажетті заттар, Атбасар, Жақсы, Жарғайын, Есіл аудандарына жіберіліп жатыр. Қайырымдылық шарасы жүректен жүрекке жобасы аясында ұйымдастырылған.